Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен. Бірінші қарағандарымыздың эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріміз. Қарағанды облысында 184 қана Ұлы Отан соғысының ардагері қалды. Мереке қарсаңында аймақ басшысы Ерлан Қошанов майдангерлермен ақ дастархан басында кездесіп, батырлардың батасын алды. Ұлы жеңіс мерекесіне орай Нұр Отан партиясының Қарағанды облыстық филиалы соғыс және тыл ардагерлерін құттықтады. Жеңіс күні қарсаңында ішкі істер департаменті қызмет барысында қаза тапқан әріптестерін еске алды. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Облысымызда жылдан жылға Ұлы Отан соғысының ардагерлерінің қатары кеміп келеді. Бүгінде аймағымызда 184 майдангер қалса, олардың барлығы дерлік 90 жастан асқан. Ұлы жеңіс мерекесі қарсаңында облыс әкімі ардагерлермен ақ дастархан басында кездесті. Ерлан Қошанов ақсақалдарға алғыс айтып, батырлардың батасын алды. Рахия Мұсатаев облыс әкімінің қатысуымен өткен бүгінгі жиынға шақырту алған ардагерлердің бірі. Ақсақал майдан даласына 19 жасында аттанғандығын айтады. Бала күннен математикаға жүрек болғандығымнан сұрапыл жылдары қару-жарақ дәлдеушісі болдым дейді. Отпен оқты, өліммен өмірді, көзсіз ерлікті көрген батыр болашақ ұрпағының бейбіт аспан астында өмір сүруіне тілекші. Алла сендерді бақтарға бермесін. Сендерге жазбасын. Діне бірден сендердік. Бір корпус командир, 500 танкі корпусы суға түсті. Енді өзен бұлдыр жүрді ғой. Жарын қылатты, суын бөлді. Соның алтын мен де өттім. Биылғы бас қосуға облысымыздан 35 ардагер жиналды. Аймағымызда қалған майдангерлердің басым бөлігі денсаулықтарына байланысты алыс сапарға шығып, көпшілік жиынға қатысуға қауқарсыз. Бұл да түсінікті. Сұрапылды көзбен көрген майдангерлердің алдының жасы ғасырға жуықтаған. Батырларды әскери қарауыл қошеметпен қарсы алды. Кездесуге келген аймақ басшысы Ерлан Қошанов амандық сұрасқаннан кейін сөз сөйлеп ардагерлерге алғыс білдірді. Бүгінгі күндегі біздің бақытты өмір сүріп жатқанымыз, елімізде ұрпақ тәрбиелеп жатқанымыз, осының барлығы осы ұлы жеңістің арқасында. Сондықтан да мен осы сіздерден кейін ұрпақтардың атынан, осы қарағандылықтардың атынан сіздерге тағы да зор рахметімді айтып, басымды иіп тағзым еткім келеді. Сіздерге үлкен рахмет. Бүгінгі күннің тағы да айтам, батырлары, қаһармандары, нағыз құрметке лайық адамдар сіздер. Мерекелік жиынға келген ардагерлерге бір реттік жәрдемақыдан бөлек аймақ басшысының қосымша ақшалай сыйлығы да берілді. Қошемет пен құрметке бөленген ардагерлер де бүгінгі буын өкілдеріне өз алғыстарын айтып, баталарын берді. Егер де жеңіс болмаса, ұрпақ күлге айналған мұнда. Сондықтан міне жеңістің маңызы. Ал енді бүгін біздің басымызды қосып отырған облыс әкімі Ерлан Бүгінде облысымызда 184 ардагер ғана қалыпты. Ел басына күн туған шақта басқыншыларға қару алып қасықая қарсы тұрған майдангерлердің қатары сиреп бара жатқандығы өкінішті әрине. Көзі тірісінде батырларға құрмет көрсету бүгінгі толқынға міндет. Ардагерін жасқа үлгі етіп, қошеметке бөлейтін елі барда от кешкен ерлердің даңқы мәңгі өшпейтіні анық. Алмас Мұсабеков, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ұлы жеңістің 72 жылдығы қарсаңында Нұр Отан партиясының Қарағанды облыстық филиалы соғыс ардагерлерін құттықтады. Отан үшін от кешкен майдангерлердің құрметіне партия мүшелері мерекелік концерт ұйымдастырып, сыйлықтар табыстады. Үлкен мереке алдында Нұр Отандықтар аймағымыздың ардагерлеріне құрмет көрсетті. Билеуші партия Қарағанды облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Хадиша Оспанова майдан даласында ел қорғаған ардагерлермен арнайы кездесіп, келе жатқан жеңіс күнімен құттықтады. Участники Великой Отечественной войны. Құрметті соғыс және тыл ардагерлері, сіздерді келе жатқан жеңіс мерекесімен құттықтаймын. Міне биыл сұрапыл соғыстың аяқталғанына 70 жылдан асып кетіпті. Қаншаталарымыз майдан даласында мерт болды. Бұл бір жағынан қаралы күн. Дегенмен де бұл біздің тарихымыз. Отанымыз абыроймен жеңіске жетті. Сол жеңісті сыйлаған сіздерге мың алғыс айтамын.
Облыс орталығына жақын шағын қалалардан келген ардагерлердің ішінде Владимир Рискаль да бар. 1929 жылы Ақтөбе облысында дүниеге келген Владимир соғыс басталғанда небәрі 12 жаста екен. Жастығына байланысты ол майдан даласына емес тыл жұмыстарына аттанған. И уже в летние каникулы работали. Соғыс кезінде мен мектеп жасында болғандықтан майдан даласына барған жоқпын. Бірақ ол кездегі балаларды мектеп жасында деп ешкім жазда демалтқан жоқ. Сабақтан босай сала біз тыл жұмысына белсене араластық. Бізді соғыс ардагерлерімен тең естіргеннің өзі қыл жұмысының ортақ жеңіске қосқан үлкен үлесін көрсетеді. Нұротандықтар ардагерлердің құрметіне Тәттімбет колледжінің өнерпаз жастарының дайындап әкелген шағын концерттік бағдарламасын ұсынды. Жастары 90-нан асса да ата-әжелер қауымы соғыс кезінде сырқалған әндерді қосылайтып бір жасап қалды. А тут это родичок-то. И что вы думаете? Вчера вот принес где-то мне, принесли телеграм. Он еще живой. Да вы что? Он был еще за собой полная боевая готовность. И тележку с этим, с ящиками возили. Вот, на учениях или где-то. Бағдарлама соңында ардагерлерге құрмет грамталары мен шағын сыйлықтар табыстаған Қадиша Оспанова ардагерлерге мықты денсаулық тілеп, бүгінгі ұрпаққа бейбіт өмір сыйлаған үшін алғыстарын жеткізді. Ардагерлер қауымы да өз кезегінде мемлекет басшылығы мен Нұр Отан партиясына ерекше қамқорлықтары мен көңілдеріне ризашылығын білдірді. Жанайдар Макин, Исламбек Оспанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Ал облыстық прокуратура қызметкерлері Кеңес одағының батыры ұшқыш Нұркен Әбдіров ескерткішінің алдында батырды еске алып гүл шоқтарын қойды. Нұркен батыр 1919 жылы Қарқаралы ауданында туған. 1939 жылы Қарағанды аэроклубының ұшқыштар курсын бітіріп, пилоттық мамандықты игерген. Ал майданға аттанғанға дейін прокуратура саласында қызмет атқарған. Нұркен Әбдіров 21 жасында 1940 жылдар соғысқа аттанғанша, Қарағандыда прокуратурада тергеуші болып қызмет атқарыпты. Сол жылы әскер қатарына шақырылып, Орынбор авиация училищесін бітіреді. Көзсіздер 17 рет әуе шайқасына қатысқан екен. 1942 жылы Сталинград майданында жаудың қару-жарақ қоймасын бомбалайды. Алайда өзінің ұшағы да зақымданғандықтан, жалын шарпыған ұшағын немістердің техникасының үстіне бағыттап, жаудың көптеген қару-жарағын жойып жіберді. Өзі де ерлікпен қаза тапты. Біздің арамыздағы енді ол азамат енді отан соғысынан қайтып келген жоқ, бірақ сонда да біздің жүрегімізде, біздің ойымызда, біздің әріптес, біздің жеті жерлесіміз деп қашан болсын осылай жыл сайын еске алатын жағдай болып тұрмыз. Құқық қорғаушылар жеңіс күніне орай қаһарманды еске алуды дәстүрге айналдырған. Бүгінде облыстық прокуратура ғимаратында арнайы ескерткіш тақта қойылған. Сондай-ақ мекеменің мұражайында тиісті деректер мен экспонаттар да жинақталған. Жаңабек Нарф, Олжас Қабасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Жеңіс күні қарсаңында ішкі істер департаментінің қызметкерлері қызмет барысында қаза тапқан әріптестерін еске алды. Полицейлер ескерткіш тақтаға гүл шоқтарын қойып, марқұмдардың рухына тағзым етті. Саптық жиын соңы мерекеге арналған бағдарламаға жалғасты. Салтанатты шара барысында бірнеше қызметкер кезекті шендеріне қол жеткізді. Құқық қорғау органдарының ардагерлер мен басшылық өкілдері алдымен ескерткіш тақтаға гүл шоқтарын қойып, қызмет барысында қаза тапқан әріптестерін үнсіздікпен еске алды. Дәстүрлі шара мерекелік жиынға ұласты. Салтанатты жиынның шымылдығын облыстық ішкі істер департаментінің бастығы Мергенбай Жаппарқұлов ашып берді. Тәуелсіз еліміздің тыныштығы мен берекесін сақтаудағы полиция қызметкерлері жұмысының маңыздылығына тоқталып өткен басшы бірқатар қызметкерлерді алғыс хаттармен марапаттап, кезектен тыс шендерін өсірді. Мереке қарсаңында еңбегі еленгендердің бірі Мамыраева Толқын. Құқық қорғау саласында 23 жыл қызмет атқарып жүрген ішкі істер басқармасының аға инспекторы тосыннан берілген сыйға қатты қуанатындығын айтып кетті. Көңілім өте жақсы. Өткені маған бүгін 12 жылдан кейін жоғары атақ беріліп отыр, подполковник. Үстіңізге погон кию өте әдемі, қызық. Мен бала кезімде де формалы адамды көргенде қызығаттым. Енді соның әсері шығар, біз ішкі істер бөлімдеріне қызметке қабылдандық. Аталмыш шара дәстүрлі мерекелер қатарында жылдағы әдеттен қалыспай ағымдағы жылда отан қорғаушылар күні қарсаңында спартакиада өтті. Мерекелік бағдарламада спорттық доданың жеңімпаздары да бағалы сыйлықтармен марапатталды.
әр азаматтың өзінде ол борышы, мына отанды қорғау күніндегі үлкен спартакиада өткіздік, әртүрлі спорт саласында қазір мына үлкен жиында сол жеке құрамның жүлделі орын алған азаматтарды әртүрлі сыйлықпен марапаттаймыз. Мерекелік бағдарлама патриоттық әнмен мың бұралған биімен жалғасын тапты. Бұл күні шенділердің әнді марш жарысы да ұйымдастырылды. Комиссия мүшелері саптың тұрысына, әннің орындалуына қарап, өз бағаларын беріп отырды. Жеңіс әр азаматтың жүрегінде өшпес із қалдырды. Жеңіс күні бұл сан мыңдаған ұрпақ үшін ортақ мереке. Жыл сайын атаулы күнге орай түрлі шаралар ұйымдастырылады. Әрине, қан майданда жанын пида қылған батырларымызды естен шығармай, ерен еңбектерін еске алатын күн. Аяжан Ералықызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Екінші дүниежүзілік соғысының ардагері Кәріғұл Сағымбекке өзі тұрған үйге ескерткіш тақта қойылды. Кәріғұл Сағымбекұлы 1923 жылы Шет ауданында туған. Батыр 17 жасында Қарағандыдан соғысқа аттанған. Кәріғұл Сағымбек Воронеж майданында соғысып, жаудың брондалған танктерін жойған үшін Қызыл Жұлдыз орденін еленген. Сол ұрыста атқыштар полкының пулеметшісі болып, рота командирінің саяси орынбасары қызметінде атқарған. Соғыстан кейін де аймағымызда еліміздің дамуына елеулі еңбек еткен. Ардагер Нұркен Әбдіров көшесіндегі 25-ші үйде 25 жыл тұрған. Өзі 1996 жылы дүниеден өткен екен. Майдангердің үйіне қала әкімдігінің қолдауымен ескерткіш тақта орнатылды. Мемориалдық тақтаның ашылу салтанатына батырдың ұрпақтары, туысқандары, қала әкімдігі қызметкерлері мен ардагерлер қатысты. Ерінбегі елесінде мәңгіге сақталады дейді салтанатты шараға қатысушылар. Бүгінгі күнде мен өте қуаныштымын. 72 жыл болды мынау соғыстан бітіп жеңіске жеткенімізге. Мен әкем 17 жасынан соғысқа қатынасқан. 19 медалі бар. Бүгінгі күнде 21 жыл болды о дүниеге фаниден бақиға кеткені. Хабарымызды жалғастырамыз. Ұлы мерекеде майдангерлердің ерлігімен қатар тыл еңбеккерлерінің ортақ жеңіске қосқан үлестері де айтылуы тиіс. Және айтылып келеді де. Бәрі де майдан үшін деген ұранмен егіс алқаптары мен кеніштерде, зауыттар мен фабрикаларда тынымсыз еңбек еткен жандар қай кезде де болмасын құрмет пен қошеметке лайық. Сондай тыл еңбеккерлерінің бірі бүгінде шөбере сүйіп отырған 95 жастағы ардагер Жаңыл Құсайынова. Ұлы жеңістің жақындауына үлес қосқан әжей туралы келесі бейнематериалда толығырақ. Көпті көрген көненің көзі Жаңыл әжей 1923 жылы Қарқаралы өңірінде дүниеге келді. Әке мен шешеден ерте айырылып, жездесі мен апайының қамқорлығында тәрбиеленеді. Ұлы Отан соғысының 30 жылдары Жаңыл Құсайынова майдан шебінде жүрген жауынгерлерге көмек ретінде тылдағы жұмысты қыздыра түсті. Өз қатарлы 18-19 жас шамасындағы қыздармен бірге шахтаға түсіп, ауыр жұмыс істеген күндерді бастан өткерді. 1945 жылдың 9 мамыр адамдар ботадай боздап жылағанын қартана әлі күнге дейін айтып отыр. Енді бүкіл халқымыз соғыстың зардабын көрмейді. Соғыс деген сөз аты өшсін, түбірі менен өшсін. Халқымыз осы тыныштықта отырып, жақсы гүлденіп, барлық жоқтардың ауыздарына тосып, жақсы гүлденіп өшсін. Алла тағала менің айтқан осы тілегім. Енді періштені құлағына салдық. Алла қабыл алсын. Жаңыл Құсайынова соғыстың от жалынынан аман есен елге оралған майдангер Байдүсен Сембайұлымен отау құрып, 8 баланы дүниеге әкеледі. Алайда 1964 жылы соғыс салған ескі жараның салдарынан жұбайы дүниеден озады. Әкесі қалған балаларын аяққа тұрғызып, дұрыс тәрбие берудің барлық ауыртпалығы Жаңыл апамыздың иығына түсті. Аудан орталығындағы сауда-саттық саласында жұрт қатарлы жұмыстарды істеп, еңбексүйгіш қабілетімен көзге түскендіктен халық кеңесінің депутаты болып сайланады. Қазір кенжеұлының қолында немереме шөбере ортасында бақытты ғұмыр кешіп отырған тыл ардагері елдегі тыныштық пен бейбітшіліктің мәңгілік болғанын тілеуде. Міне айтқандары қабыл болсын. Алла тағала бүкіл ел жұрттың тілегі бірдей болсын. Енді соғыс дегенді бүкіл халыққа есіттесін.
Халқымыздың жартысын жалмап кеткен мешін жылындағы ашаршылықты да көрген қария Қазақстанның тәуелсіздік алып көк байрағын желбіреткен егеменді ел болғанына қуанышты екендігін айтады. Жастайынан еңбекпен шыңдалып, соғыстың қайнаған жылдары қиындыққа төзе білген жаңыла жей бейбіт ұрпаққа үлгі өнеге. Жанайдар Майкен, Анел Шалқарбек, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қарағанды облысты қылмыстық атқару жүйесі департаментінің қызметкерлері мен аталмыш саланың ардагерлері мәңгілік алау жанында салтанатты шара өткізді. Жиынға қатысушылар майдан даласында шейіт болған боздақтардың рухына тағзым етіп, гүл шоқтарын қойды. Соғыс аяқталғаннан кейін елге аман оралған сарбаздардың көбі ел тыныштығын күзету үшін ішкі істер саласында абыройлы қызмет етті. Соның бірден бір дәлелі облыстық қылмыстық атқару жүйесі департаментінде 100-ге жуық Ұлы Отан соғысы ардагерлері қызмет атқарған. 2000-ші жылдары олардың саны 58 болса, қазір тек жалғыз ғана ардагер қалыпты. Мереке қарсаңында ардагерлерін ұлықтаған департамент өкілдері ескерткіш маңына гүл шоқтарын қойып, арты концерттік бағдарламаға ұласты. Бүгін біз Қарағанды облысы бойынша қылмыстық атқару жүйесі бойынша ардагерлерінің құрметіне осындай салтанат шара өткізіп жатырмыз. Соған арқылы Отан қорғаушылар күнімен 9 мамыр 78 жылдығына осы мәңгілік алауға гүл шоқтарын қойдық. Хабарымыздың соңында жағымды жаңалық, қарағандылық спортшылар жүлдемен оралды. Берлин қаласында дзюдодан Еуропа кубогы үшін өткен додадан облысымыздың намысын қорғап барған татами шеберлері бір қола медальға қол жеткізді. Жалпы бұл жарысқа шаһарымыздан 4 спортшы барып бақтарын сынап қайтқан болатын. Аталмыш бәсекеде жүлдемен оралған спортшыларымыз бен арнамыздың тілшісі де кездесіп қайтты. Марат Заңғар Берлин қаласында кадеттер арасында дзюдодан Еуропа кубогы жарысына қатысып, жүлдемен оралды. Заңғар бұл турнирде 73 салмақ дәрежесінде өнер көрсеткен болатын. Ол аталмыш спорт түрімен жас кезінде айналысып келе жатқандығын айтады. Енді жас спортшы алдағы уақытта әлемдік деңгейде өтетін жарысқа дайындығын бастайтын болады. Дайындық жақсы болды деп ойлаймын. Сол әкеме, ағама, тренеріме алғысымды білдіремін. Бірінші кездесуімде молдовалық спортшымен шықтым. Ұнаттым, таза жеңіспен. Екінші кездесуімде орыс балуанына жол бердім. Ескертумен ұтылып қалдым. Сосын 7 белдесу жасадым. Сосын үшінші орынға таласуда Германияның өзінің баласымен шықтым. Оны ескертумен ұттым. Бұл турнир спортшылар үшін рейтингті болып табылады. Онымен қатар аталмыш жарыс оғландардың ұпайларына да әсер етеді. Осы ұпай көрсеткішіне байланысты спортшыларды әлемдік деңгейде өтетін додаларға іріктеп алады. Ал Заңғардың бапкерінің айтуынша, бұл жеңіске Заңғар қанатұлы тынымсыз жаттығудың арқасында жеткен. Бұл турнирге қаламыздан 4 спортшы барды. Олардың арасында 73 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсеткен Марат Заңғар қола медальді еншіледі. Әрине, бұл жеңіске барлығымыз қуаныштымыз. Заңғар бұл жеңіске күнделікті жаттығудың арқасында жетіп отыр. Бұл турнирге әлем бойынша 33 мемлекеттен жиналған жас спортшылар қатысқан, ал Қазақстаннан бұл додаға 41 спортшы барған болатын. Жалпы жарыстың нәтижесі бойынша қазақстандық команда турнирлік кестеде 6-шы орынға орналасты. Жанайдар Майкен, Айдар Дәуренұлы, Олжас Хаппасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттардың легіміне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.